Мам, мен тойдым. Жарайды, тұра берсін, папаң бітіре салады. Қызым, неге тастағалы жатырсың? Жегің келмей кетті ма? Жарайды, әкел. Папаң жей салады. Так. Жанына итке беретін тамақ ет жей саласың ба? Папаң жей салады. Мусорға тастаудың қажеті жоқ. Ролик «Папа жей салады» бұзылған тамақтар қоғамдық қорымен ұсынылған. Айтпақшы, Сека, Тимохадан жаман қорқасың сен, ә? Кім, мен ба? Кумашы. Тимоха братчика ғой, қадап тастаймын ғой, мен шайнап жіберемін ғой, бытшын шығарып. Без шансов қой, цик цик. Спать деп. Братчика щеко ғой, Братчика міне. Қалайсыңдар, жігіттер? Е, Тимоха, қалайсың? Міне кел, Тимоха. Кеше не болып? Жаңа жыртам деп отырмын ғой, жыртам дейді сен. Кім, мен ба? Мен ба жыртам деген? Не деп тұрсың сен? Жай ма сен? Жаңа айтып отырмын ғой, братчика деп, братчика. Мен саған братчика болмай сонда? Кім айтты? Е, мен оның братчикасымын дедім. О, сен қуады екенсің, иә? Мә, қандай адамсың? Я вырос на окраине. Сол мектептің балаларымен жиналғанбыз ғой, нормально. Сол баяғы балалар ғой. Ей, братчика, қалай? Жақсы, жақсы, жақсы. Е, сөйтіп бәріміз жиналып барып қайттық қой. Бір минут, бір минут. Е, өзім машинамды сатып жібердім ғой. Өзім машинамды сатып жібердім. Баха, Баха бар ғой, братан. Бір минут, бір минут. Бауырым, братчика, бір минут. Баханың машинасын алдық қой. Сонымен, короче, солай болды ғой, бауырым. Все, все, онда хабарласамыз. Жақсы, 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 жақсы. Досым, давай. Е, братчика, давай, жақсы. Уақыт жоқ, уақыттың уақыты жоқ, уақыт жоқ, уақыттың уақыты. Мам, мен дайынмын, мен кеттім. Да, кеттің ба? А чё сен шашыңа ешнәрсе жасамағансың ба? Да не, мам, нормально, болады осы. Ничего не нормально, ничего не нормально. Подружкаларың әдемі болып келеді, а сен қарға ұқсап тұрасың ба? Давай, садись быстро. Ту, мама, уақыт жоқ, кете Быстро берейінші. села, сказала. Бол, давай, бол, тез, басты қатырма. Ладно. Сейчас ты у меня будешь отпад дочь. Ай, мам, больно. Чё тұр? Чё тұр? Ту, мама, давай быстрее, я опаздываю. Без тебя вечеринка не начнется. Зуб даю тебе. Бәрі сені күтеді. Чё, как, доча? Фу, мама, не мына прическа. А чё? А чё? Бұл мода емес қой. Я мода не мода. Модная стала прям. Раз я разбираюсь в моде. Тоже мне модница. Чё, осылай барасың, всё, ничего не знаю. Мама. Мама, лама, все, не надо. Всё, давай, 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 доча, абайлап жүр, я? Абайла, красавица моя такая. Алло, саламатсыз ба? Бұл Кепка банктен сізді мазалап тұр. Пәленшеев дүкенше ма? Аха. Сіз кредитіңіз төлемепсіз. Аха, міне бір айдан асып кетіпті, кредитіңіз төлемепсіз. Сіз кредитіңізді төлемесеңіз, біз сіздің үйіңіз тартып аламыз. Үйіңіз ничего. Анау есіктің алдында тұрған машина бар ғой. Вот соны да тартып аламыз. Машина былай тұрсын, үйдегі вентилятор, үйдің замогы, анау кондиционер, есіктің алдында күшік, мысық, бәрін тартып аламыз. Түсіндіңіз ба? Кредит қайтарыңыз. Сау болыңыз. Саламатсыз ба? Қандай кредит аласыз? Қандай көмегім керек? Саламатсыз. Жоқ, ешқандай көмек керек емес. Мен жай амандасып қайтайын деп. Сау болыңыз. Жаралған жүрегім, не үшін білемін.